Süt pişirim vakti düz veririm, sizler et pişirim vakti veririm. Айтыс жалғастыратын Арқалық қаласынан келіп тұрған Арқалық педагогика институтының деканы айтыстың нөмірі 1-ші ақтаңгері Алаштың ардақты ақыны Айбек Қалиев. Осы айтыстың бастырып отырған Қадыр Мырза Әли атындағы өнер орталығының су жаңа директорының орынбасары Талғат Мығи. Бастап кеттік жарысыңды. Көзілдірік тағатын балаң едім, көзіңнің қарасы мен ағысыңды. Барымды салайын деп шығып тұрмын, барынша жібермеймін шамысыңды. Анамдай туған елім қайдасыздар, далаға жібермейдің дауысыңды. Делберіп тақым қысып қиқу салып қыздырып отыратын шабысыңды. Табалап жатырса да басқа біреу табанға салдырмайтын намысымды. Ағайын шапалағын шалып берді, мойныма моншағымды тағып берді. Қайыржан атамыздың абыройы Алаштың мықтыларын алып келді. Ол кісі өлмейтіндей, өкінбестей өмір сүріп, ел жұртқа өнегесін анық берді. Рухани байлығыңды теріп өтті, байлық қуып тоздырмай банк дерді. Әйтпесе тарихыңды жазбайды ғой, әшейін теріп жүріп әріптерді. Ұлыларды тірілтіп ұмыт болған ұрпақтың санасына жарық берді. 100 кітабы мұра болып қалды бізге, бағасын барлығының халық берді. Адамды адам қылған еңбек шығар, еңбекқор атам бүгін дәріптелді. 100 кітапқа төгілген маңдай тері 100 миллиондық мұражай салып берді. Атамның мұрасының сапасы артып, тоздырған елді кезіп тақасы артып, 76 жасына жеткенінше көрмеген көкірегі бата сарқып. Жақында Рим папасы Астанаға қонақ болып кетті ғой жата шалқып. Римнің папасынан бұл қазаққа Ержан мен Нұржандардың папасы артық. Дат айтып аты шыққан ханға мықты, Айекеңе бұрайып ал бағытты. Күні кеше өт шалып Қостанайды сол жақтағы ағайын зарғағыпты. Қаралы елге көңіл айтып едік, ақ күнің туыс екен деп алдап құтты. Сол күні Қостанайда ұлы той боп, ұлт ұстазы Ахметке арналыпты. Айтыстың ортасына жеткен кезде аспаннан қара түтін аңғарыпты. Келген жерден тоқтатып аламанды тарқатып жіберіпті барғалықты. Сол жерде туып өскен Айбек ағам бітпей қалған айтыстан бәйге алыпты. Табаны отқа тиіп тұрған менен төбен көкке тиюге сәл қалыпты. Ақтаңгерден жақсылық күткен қалып, артынша жерлестері алданыпты. Өткені дәл сол кезде Павлодарда айтыс өтіп кереку жанданыпты. Бәйге алған ақындардың бірі қалмай ақшасын Қостанайға аударыпты. Сөйтіп үлгі көрсетіп сыртыңыздан бетіңізге айтуға арланыпты. Айбек неге жүлде
теңгесін бермегенде торғай елі түгелдей таң қалыпты. Бұл өнім ісіңізден кетіп тапсын, ал ағам одан шығар тетік тапсын. Айтыстан темір тұлпар ұтып алып, бірталай жағдай түзеп бекіп қапсын. Аманқарағай жағынан күтіп едік, зұм етіп арқалыққа жетіп қапсын. Айеге неге өйттіңіз өзің айтшы, ақыр Орал жаққа өтіп қапсын. Шырылдап айтысайын қаншама жыл, торғайды тілге тиек етіп қапсын. Атқа мінер азамат деуші делін, нағыз керек сәтіңде нетіп қапсын. Ел үшін атқа мінер уақытыңда мәшинаға мініп әп кетіп қапсын. Алла деп ал суырдым жыр жебені, бұл бала білмейді екен мүлдемені. Сол жерде туғандықтан жүлді алдым деп, бықсытып бастады ғой бірдеңені. Талғатжан соншалықты таң қалатын, немене алмай жүрген жүлдемені. Жүлдеңнен өртке бөліп бермедің деп, бұл бала теңеп отыр кімге мені. Тіл көмекте жасадым пұл көмекте, ел қиналып жатқанда іргедегі, жұрт құсап жариялап жатқаным жоқ. Танылмас ердің олай шын беделі. Оң қолың беріп жатқан садағаны, дұрыс қой сол қолыңның білмегені. Құдай берген ризықты құдай ұрып, інімнің қалай болды күн дегені. Айтып жатқан сөзінің бір шыны жоқ, жазықсыз жала жауып тіл дегені. Сұрамай амандығын елмен жұрттың, әңгімені сұрайды жүлдедегі. Орман өрті өртеген өзектегі, шоғымды бықсық сөзбен үрлегені. Қонағын жала жауып қарсы алатын, қайдан тауып алдыңдар бұл немені. Батысымның бахадыр жігіттері ежелден әрі сөйлеп дүргеледі. Сыпсыңдап ұсақ сөзге бармаушы еді, мен білетін жайықтың іргелел аулай. Алашқа туып небір арландарын, шығарған шыңнан биік заңғарларын. Ассалаумағалейкум қайыр жандай, асылын бүгін еске алған қауым. Бұл жерден шыққан елді санай берсең, сірәді мүмкін емес таңданбауың. Қазақтың қамын жеген арыстардың, аямай берген екен Аллам бәрін. Алладан орындалып армандарың, ашылсын ақ жайығым алданбағың. Сайып тұран ұлдарың аман болсын, садаға қылатұғын ардан жаның. Ақ жайық арыстардың ақ бесігі, толқынында тербеген тарландарында Талғатжан бар жігітсің жырдақ ақын, сөз айтқайсың мұна жұрт үлгі алатын. Орынбасар болыпсың құтты болсын, иелеп бауыржанның бір қанатын. Баяғыдай биязы мінезің жоқ, ағаңа болыпсың ғой бұлданатын. Мастанып креслоның қызуына,
Tağдай тарпаң сөйлеп тұлданатын, ағаңды беттен алып сөйлейтіндей, мен саған не істеп қойдым жынданатын. Сенің де жағдайыңды білеміз ғой, жайың жоқ бүгін мені сынға алатын. Бауыржан қазы болса жүлде алатын, бауыржан бармай қойса құрға алатын. Сондықтан беттен алып төске шаппа, шағында биік көрлеп шыңдалатын. Онсыз да алты бақан алауызбыз, бірліксіз ел жігері құм болатын. Кез келді керілдесіп керек етпей, алты алаштың баласы бір болатын. Басымызды өнергейіп бәрінен болу керек өрен биік. Жүлден алып беретін бауыржан деп айтқаныңа қалайша бөгелмейді. Шауып тұрған жерімде алып берет, соған бола сазарып көгермейді. Өзімде сөзге жүйрік шәкірт етім, көп шығар алдымызда көрер бейі. Әйтпесе Баукең менің жүрген жоқ қой, басыма баклашкамен өлең қойып. Секілді ыңыранбай, құнарлы сөз айтайын қымырандай. Баукең жайлы айтайын алтыңдаңыз, сөзімді басқа жаққа бұрып алмай. Ол өзінің айтысын ерте қойды, 40-тан асқанынша жүріп алмай. Біздердей жас балдардың жолын ашты, айтыстарға тек өзі шығып алмай. Артынан қаншама ақын ілеседі, Баукеңе арқа сүйеп бірі қалмай. Біреуімізді шеттете бастаса егер, жүкеңмен де шайқасақ дымы қалмай. Тіпті Ақтау, Атырау, Ақтөбенің жастарын қамқорлайды тіліп алдай. Айтпақшы, қостанайлық салтанатқа марапат бергенін біліп алғай. Сондықтан жұрт алдында жүзі жарып, қамылына татитын құны бардай. Қостанайда қаншама жас ақын жүр, ұлт өнерін жанымен ұғынардай. Солар шықпай, айтысқа сіз шығасыз, жала деп құтыласыз мұны қандай. Одан да бауыржаннан үлгі алғайсыз, іс атқарып жатырған ірі нардай. Інілердің алдында жүрген жақсы, інілердің алдында тұрып алмай. Тілсіз жау орманыңды қорып шықты, әйтеуір Құдай сақтап сөйліп шықты. Сол отты сөндіруге ат салысып, аяқтай барған жандар толып шықты. Алыстағы ағайын жылу жинап, аймақтардан арнайы көлік шықты. Жария бергендерді жамандайсыз, ол қалай ақылына қонып шықты. Жасырып беремін деп садақаны, өлеңін тиянақты өріп шықты. Жасырынып жүргеніңіз соншалықты, сіз іздеп халық бәрін шолып шықты. Еш жерден сізді көрмей налыған жоқ, мұныңызды әртүрлі жорып шықты. Ақшапанды бір кісі өрт сөндіріп, жатқанын көздеріміз көріп шықты. Сіз екен деп қуанып қалып едік, оның өзі бас мүфти болып шықты. Есіміңіз, әрдайым ашық сізге есігіміз. Мен сізге күндес емес үндес едім, ол ойды миыңыздан өшіріңіз.
ешкімге тиген емес кесіріңіз. Жайық жұрты алаңдап Қостанайға тербелгенін қалайды бесігіңіз. Қолдан келген көмегін жасап жатыр, мейлі ғой ерте қоңыз, кеше қоңыз. Бұл айтыста билеттен түскен қаржы, ол ертең бұйыратын несібіңіз. Барлығын Қостанайға аударамыз, бір ауыздан сол болды шешіміміз. Орынбасар болған орталыққа ойластырып жатырмыз осыны біз. Жарияны жек көріп тұрсаңыз да, оныңа қайғырмайды ешеніңіз. Жайықтың жасап жатқан жақсылығын жасырып қала алмаймын, кешіріңіз. Жаңа Қазақстаным жаңа көпір, болғанмен жұрттың жаны жарақ отыр. Қымбатшылық жан-жақтан қыспақ қалып, талай жұртты қасқырдай талап отыр. Жоғар жаққа жаутаңдап байғұс қалып, жарасын айтып бүйтіп жалап отыр. Ақсақ қойдай маңырап артта қалған жалақының өскенін қалап отыр. Ал біздің мемлекет миллиардтарды сайлауға жұмсаймыз деп санап отыр. Ол ақшаны бәрібір елден жинайды, біздерді ақымаққа балап отыр. Көп түкірсек көл болады деген мақал биліктің қажетіне жарап отыр. Түкіргенге 15 мың штраф салып, баяғы қалың елді қанап отыр. Енді қайтып ел боламыз, сол сұрақ санамызға қарап отыр. Үкіметтің қолына қарап отырсақ, ол біздің аузымызға қарап отыр. Жарты жолда қайраңдап жүзген кемен, түзу жолда қайранап мұзбен келер. Қаңтарда қанды оқиға болған кезде талайдың көкірегін сыз кернеген. Шаңырақты шайқалта жаздадық қой, біздер оған куәміз сіздерменен. Тақталастар орға жығар, тарих ондай жандарды жүжерлеген. Төрдегілер төменгі жақ ойласын, санасып ақылдасып ізгелменен. Әйтпесе халықтың маңдайына мүйіз шықпас, бір қошқарды сүзгенменен. 50 жылда ел жаңа демейді ме, әлі жүріп келеміз іздерменен. Онсызда 30 жылың өте шықты, болашақтың қол созып біз көрмеген. Тағы 20 жылымыз өтпес екен, 20 мың террорист іздеуменен. Қайтқан жоқ жүзіңізден қақарыңыз, бар әлі 5-6 рет атарыңыз. 30 жылдай айтысып сағынада айға жетті атағыңыз. Жәкен, Бекжан, Бәукенген таланттардай қазға кетіп қалды қатарыңыз. Сағынаны босат деп тұрғаным жоқ, әлі де ұзақ болсын сапарыңыз. Біз бала кезде көрген қалпыңдасыз, әлі де өспепті ғой сақалыңыз, әлі де өзгермепті мақамыңыз. Әсіресе тастамай ақшапанды, табаның тиген жерді тападыңыз. Ол түгіл президентте ауысты ғой, пенсияға шығарды атаныңыз. 30 жылдан асты да ауыспайтын, шапыраштыдан мықты екен шапаныңыз. Мынауың ісі бәбден кеткен екен. Қызмет буы басқа тепкен екен. Бойыңның жетер жері белгілі ғой, мойныңды созғаныңмен көкке көкем. Өздерің осы айтысқа шақырып ап, бастың ой шыға салып кетке көкем. Қонаққа кел демек бар, кет демек жоқ, бұл дәстүр мына сенен шеткер екен. Не үлкен, не қонақ деп сыйламайтын, бетіңнің де қыдығы кеткен екен.
шақырыба бесті жігіт үйдей қылып айтпайды өкпе көкем өрт айтып қайта қоймадың ғой деймісің айта беріп шекке жетем өлгенше бастығыңды мақтадың ау көрерменнің алдында бетке көкем дарынды құртқың келсе мақтай бер деп бұл жігіт жаңғыртыққа бөккен екен көзіңше мақтағаннан асқан азап жоқ деп ерлер уайым шеккен екен жөні бар орынбасар болатындай жүзіктің көзінен де өткен екен жазылмайтын дауасыз жағымпазды еттен өтіп сүйекке жеткен екен түбіме жете алмайсың түтіккенмен жетемін деп талайлар зытып берген сөндіріп өрт ішінде жүрмесем де сол ащы түтініңді жұтып көргем зардап шеккен халыққа азық түлік киім кешек жібердік оқып телмен торғайда соның бәрін ұйыстырып біз жүрдік елмен бізді арқа тұтып келген біздерді өрт жағына жібермеді жан болсаң түсінерем құқық көрген жылқының тезегіндей бықси бермей тақырыпты ауыстыр бітіп берген садақаңа рахмет айналайын бүйректі солт еткізіп нұқып берген жекіріп жермен жебірме сұқ саусақты көзіме шұқып берген айдалсақ қоғам жайлы сипаттап жүр әлеуметтік желіміз күйкот боп жүр талғат құсап аузына келгенді айтып фейсбуктың бетінде фикоттап жүр бәленің бәрін көріп балаларың бесіктен белі шықпай ютубта жүр телеграм бетінде есірткімен сауда жасап ессізде ұрпақта жүр ал енді әртістер мен әншілерің инстаграмның бетінде жыртақтап жүр шенділерді бопсалап ақша жасап блогер дегендерің бұлтақтап жүр рухани кийлерден қорыққаннан қылмысы бар шенділер қипақтап жүр ілгері кеткен елдің ит оттап жүр біздің қазақ би билеп тиктокта жүр алаштықтар жылжытып қоғамдалға барыпты түрлі қадамдарға маса болып оятып ызыңдаған қараңғы оқымаған надандарға ал қазіргі надандар сауатты ғой оқыған надандарға амал бар ма олардың қолдарына билік берсең қазақты құлатады арандарға қазақты бір-біріне айдап салған таңғалам солар керген жарандарға мемлекетті құлата жаздады ғой аңғал елді апшығып алаңдарға санымыз көбейгенмен сапа кеміп тобырлық шыққалы тұр санан жарға бірліксіз берекесіз ел боп тұрмыз айналып аққу шортан шаяндарға бір жағынан айдаһар Қытай арбап іргеңде қорсылдап тұр қабандарда ауыл үйді бірігіп кетпеуші ме
сырттан келген бөріге таланғанда, мал екеш малда тұяқ серпеді ғой, тамаққа өткір пышақ таянғанда. Білмейсің ұйқыда ма ояу мекен, көбейді ұйқыл ояу адамдарда. Ұйқыдағы қазақты оятарсың, ұйқыл ояу қазаққа шараң бар мау. Жырғылып менің аппақ шапанымды, шуғылып шығардың ау шатағымды. Ұзында көш қысқада кегін бардай, зәрленіп төгіп жатсың зағарыңды. Ешкімге көлеңкемді түсіргем жоқ, байыппен баптап жүрмін баталуды. Әнелердің жолында тұрған жоқпын, қарағым саудаға сап сақалымды. Қылшылдап қырық жаста 100 жасаған, біздерге наржан бұлдай атаң үлгі. Менен үлкен бегарыс айтпайларда, айтыста бастап тұр ғой қатарыңды. Сен кетте де екен деп өнердегі, тоқтата салмаймын ғой сапарымды. Аға сыйлап көрмеген жетесіздей, алып тұра жүгірме бақаныңды. Өнерде де әркімнің тағдыры бар, Алла білер қанша дәм татарымды. Біреу ерте біреулер кеш кетеді, ішкізуге асықпа атауыңды бай. Жерге салған сөзің екен. Мәселеге жүр десем жалғыз өзі, ағамыз басқалардан мезім екен. Жаныңа жолап кеткен шәкірттерді жағымпаз деп құртатын өзің екен. Нарыңның мен секілді наруланы тек қана жақсы адамға жағынады. Қонақ сыйламайсың деп өкпелейсіз, інін қайта көрмесе сағынады. Мен сізге кет дегенді қашан айттым, жалаңыздан жанымыз ауырады. Сапарың ұзақ болсын демеп педім, сөзімді бұрмасаңыз нағылады. Өшімде жоқ, сақтаған кегімде жоқ, ағам қашан ол ойдан арылады. Айтыс сөз барымтасы деген мұқтар қазақ әдебиетінің қабыланы. Шартын сақтап отырмын шарпысатын, шайқаспаса көрермен жалығады. Айтыста Асанғайға атандыңыз, ақын деп алаш сізді танығалы. Үніңнен тек жамандық іздей берме, сөйте берсең тынысың тарылады. Сізге деген пейілім әппақ менің, талғат солай ағынан жарылады. Жерұйықты іздесең асан құсап, жүрегімнің ішінен табылады. Пейілі кір адамды кім ардақтар, пендені тура жолға құран баптар. Ағасыз көз жетпейтін биіктесіз, шың басында өсетін шынар боп қалды. Жетесіз дегендігің ауру болды, жетелі сөз айтуға құмар боп қалды. Ондай сөз ағасызге жараспайды, құныңды жоғалтпайтын құнар боп қалды. Жүректі қатайтатын адам емес, патшаға дат айтатын ұран боп қалды. Торғайдың жеріндегі торғай емес, қазақтың көгіндегі қыран боп қалды.
Ашып қалсаң пенделіктің иісі есіп кетер. Екінің бірі барып отыра алмас, екі аттам жер болғанмен есіп кетер. Төрдегі ағалардың айқасынан көрдегі бабалар да шошып кетер. Бірін бірі жағадан алып жатыр, оларға халықта көп лесіп кетер. Көшіміз дәл осылай ұзай берсе, басына қонған бағын көшіп кетер. Бір ауызды болмасақ бірікпесе, біреулердің қолында бесіп кетер. Алауыз болған сайын ағайынның аузынан алла салған несіп кетер. Берекеңде кетеді, ол кетсе кеп, көп нәрсе көкейімде тесіп кетер. Алауыз елде тұрған ерке қыздың етегін кім көрінген шешіп кетер. Бірлігін биік қойған елдің ғана кіндігін бақыт келіп тесіп кетер. Осыменен тоқтайық, сөз дегенің құдірет қылыштай қиып түседі. Тіл ішінде сақтайық, қын ішінде баптайық. Қайта біз енді қаралап күйе жақпайық, қабалап кінә тақпайық. Кинодан да екеуміз, біріміздің біріміз белімізді буайық, бетімізден қақпайық. Бесіктей жеңіл өмірді табыттай ауырлатпайық. Ер жігіттің басына не түспеген, деген бар ершекіспей бекіспеген. Мен саған жетесіз деп айтқан жоқпын, өлесіз сөзбен ағаң шекіспеген. Жетесіздей болма деп ақыл айттым, бізге осы ақыл тыңдау жетіспеген. Әні зордан болғанда аға бордан, өкпеміз ақыретке өтіспеген. Аға жолын інісі жөнін білсе, бұл қазақ бір-бірінен кетіспеген. Шәкіртсіз деп сөз айттың, томсаратын, ұстаздыққа арналған әр сағатын. Ғылымда Елдос деген шәкіртім бар, танытып үлгір долда бар шағатын. Төлеген Иманғазы ұлы жайлы, зерттеуіне жансың ғой зер салатын. Хасанов жайлы қазақ әдебиетіне мақаласын шығарды ой салатын. Ақжайықта Бекболат шәкіртім бар, ол да сол сендер жүрген ортадатын. Ел намысын қорғап жүр батыстағы, айтыста сөздер айтып қол соғатын. Оралда да қаншама шәкіртім бар, келген сайын жарқылдап қарсы алатын. Солардың екі-үшеуі осы залда, жөнің жоқ жалғызсың деп заң соғатын. Шәкірттерім ал ғане тұрыңдаршы, ойларыңды көрсетіп бар шағатын. Алғачан осы менің шәкірттерім, аянбай ұлт ісіне жан салатын. Еліңе жау келсе де, дау келсе де, қолына найза менен қамшалатын. Жанына сәуле ұлы жарық берген, қара төбес сарқылмас шабыт берген. Жас күнінен қарттардың сөзін тыңдап, тарих пен шежіреге қанып келген. Бейшешен ақындардың сөзін жинап, әнші күйші батырды танып келген. Жазықсыз қудаланған жандарды да көп зерттеп ақиқатын
берген. Қаратөбе елінің тарихы ғой, Хасановтың кітабы жарық көрген. Ұрпағы әкесінен үлгі өсті, оны да мұны отырған халық көрген. Қаратөбе съезі өткен жерге елде жоқ ғажап музей салып берген. Қайыржан Хасановтай нар тұлғалар орнын алу керек анық түрден. Қаратөбе елінің өлгендерін, тірілтіп өшкендерін жағып берген. Жандар бар жадымызда жатталатын, санада сақталатын. Соның бірі Қайыржан ағамыз ғой, Қаратөбе өлкесі мақтанатын. Ел жұртына істеген еңбегі көп, бар қазақ білмесе де атпалатын. Өзі өскен өлкесін өнеге қып, алталаш баласына ақтаратын. Ателенбей өтсе де бұл өмірден, жасаған еңбегіне шаттанатын. Ауылда жүріп қана жалғыз өзі, академияның жұмысын атқаратын. Ал енді қош сау айтып шамалармыз, ақырын елге қарай жолар алармыз. Көргенше қошаман бол ақ жайығын, нарқыңды жұрттан биік бағалармыз. Талғатжан айналайын сен даман бол, ал енді татуласып қол алармыз. Оралымның барында ойнап күліп, Оралға әлі талай оралармыз. Айгөк Қалиев, Талғат Мұғи.